Қаламыздағы ақсақалдар алқасында Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ түрік университетінің ректоры Уәлихан Әбдібековтің қатысуымен ашық пікір алаңы болып өтті. Шараны ақсақалдар алқасының басшысы Жарылқасын Әзіретбергенов ашып, жиын мақсатына тоқтала отырып, келген қонақтарды таныстырып өтті. Мұндағы мақсат қаламыздың өсіп-өркендеуі жолында атқарылуға тиісті істер бойынша ойларын ортаға салып, пікір алмасу. Жиынға ақсақалдар алқасының мүшелері, ардагерлер кеңесінің мүшелері, аумақтық өзін-өзі басқару кеңесінің қызметкерлері қатысып, ой-пікірлерін білдірді. Халықаралық қазақ түрік университеті еліміз бойынша 104 университеттің ішінде білім сапасынан бірінші орынға көтерілген. Осы атқарылып жатқан істер турасындағы тәжірибесін университет ректоры ортаға салды. Университеттің құрылғанына 27 жылға аяқ басты. Мен ең бірінші осы университетке ректор болып тағайындалған кезде көңіл бөлгенім. Бірінші оқу жоспарының түзету. Екінші заң бұзбау керек деген мақсатпен жұмыс бастадым, дейді ректор. Аға, ол кезінде сөз болған ректордың квотасы деген болған. Ол әлде. Ана жаңа бүкіл не бойынша оқуға түсетіндердің 1% ректордың шешімімен. Егер жаңағы 50 болған жоғары болса, соны оқуға қабылдауға құқығы бар деген өкілдегі шешім бар. Сол бойынша мен жаңағы 5 жыл бойы сол квотаны таратып келемін. Менде қазір сол ректордың квотасы, басқа білмеймін, ректордың квотасы бойынша 76 бала оқиды. Бәрі тұл жетті. Соған 1 декабрьде жыл сайын әрқайсына 50 мыңнан жәрдемақы беремін. Ол жерде былай емес, жетілер емес. Жаңағы фамилиясын атап тұрып, сабақтарын жақсы үлгерулер үшін және қоғамға жұмыста қатысу, олар бәрі білесіз, қоғамға араласқан үшін деп елу мыңнан беремін. Оны жаңағы не деп кітап алу үшін, қаламсап алу үшін сондай киім алады ғой, сондай 76 баланы бағу. Әр айдың сәрсенбі күні өткізіліп отыратын жиын әрі биылғы жылда қорытындылау ретінде өткізіліп отырған кеңесте ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары Пернетай Досыбеков сұрақтар беріп, бүгінгі жиынға байланысты өз пікірін білдірді. Мекеме келген кезде көпшілік қауым ойлайды, әсіресе біз Түркістанда. Мына жаңа басшы келді, бұл қалай жұмыс істейді екен? Бірінші оның ұрын сұрайды, нелі өзі деп. Осы біздің университетке талай ректорлар келіп кетті, бірақ соның ішінде бір ректорды кетіп баратқан кезде жұмыстан өз еркіменен сұрау бітіп, мына жаған отырып, сол кісіге біз шапан сауып, шапан жауап кигізіп, шығарып салды. Құрметті марапаттап, сенің жайлап. Жаңа өзіңіз айтып едіңіз ғой, талай ректорлар келіп кетті, бірақ өзімде ректорлар болған жоқ, шапан жауып, марапатқа ие болып, Түркістанның рахметін атап беріп, сізге шығарып салдым деп. Алайым, сол атаққа өзі жете беріңіз. Енді алдыңғы арба қайда жүрсе, соңғы арба сонда жүреді дейді. Басшы болу бір мекен оңай емес, ол үшін адам деген әртіс болу керек. Жұрттың бәрін жан дүниесіне үңіліп, кім қандай ауамен дем алып жатыр, оның бәрін білу керек. Сол білгеннің нәтижесі ғой деп ойлаймын. Сіз өзіңіз осы жетістікке жеткеніңіз жақын айтып кетті ғой, бүкіл республика көлемінде алғашқы ең бірінші қатарлы жаңағыдай дәрежеге жетіп отыр деп. Оның арқасында қанша еңбек жатыр, қанша жұмыс жатыр, ол белгілі нәрсе. Сонымен қатар Қуаныш базарының басшысы Әбдіғаппар Шаймерденов университет клиникасына көңіл бөлсеңіз екен деген пікірін білдіре отырып, ботаникалық бақ мәселесі мен табиғи газды бар кезінде пайдалану жөнінде сұрақтарын берді. Денсаулықтың қадірін енді біліп жатырмыз да, сау күніңізді білмейміз. Сол табиғиға көп көңіл бөлсеңіз, көп адамның сауабын аласыз. Енді қалай көңіл бөлесіз, соны өзіңіз. Соның жұмысын жақсартсаңыз, енді анау ел біледі ғой сразу. Бірінші айтайын деген сол поликлиника бөлімі. Екінші айтайын деген ботанический сад болсын. Әр учаскені бір факультетке бересіз ба? Жоқ, әлде бір деканатқа бересіз ба? Соның ішінде енді қандай ботанический сад? Ондай еш жерде жоқ қой, өзіңіз білесіз, бәріңіз білесіз. Соны жаңағыдай қып, соның семай кеткенін сіз істеп кетсеңіз. Қаламызда 3-4 жыл болып газ келді. Оған дейін жоқ көзінде жоқ деді. Енді бар мүмкіншілікті пайдалану керек қой. Мына университетіңіздің несі одан сайын жақсарады деп ойлаймын. Мен ол жағын, ар жағын өзі сөйлестік қой, өзіңіз білесіз. Онда қол басамыз. Поликлиника туралы бізде бір ақ күн қабылдаймыз тұрғындар. Жұма күні. Чөнки біз облыстық айттық, давайте біз осыны 2-3 күнге ұзартайық. Хотя бы күнәлі қабылдайық. Понедельник, пятница. Дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күні. Олай деді, онда клиникалар, қалған клиникалар квотасы қалады, оларға ешкім бармай қалады, бәрі сіздер шықпайды, екі әкімдер шықпайды, соны аларға ақша бөлемей қаламыз.
Енді ол жағдай бар. Бірақ та енді біз оны неге облыстар тұрмыз ба? Соған ұсыныс бердік. Анау жаңағы өз еркімен жаңағы емделмегендер келісім бізде жаңағы квотамен де порталмен де ақылы түрде барлық түрі ашылды. Білім саласы бойынша елбасының жаңа жаңғыру үш бағдарламасы мен сананы қалыптастыру мақсатындағы жиында Ақсақалдар алқасының мүшесі әрі хатшысы Жұмаділлә Жүнісбекұлы шара маңыздылығына тоқталды. Қазіргі жиналысымызға Түркістан қаласы бойынша 12 ауылдық округ бар. 12 ауылдық округте бір-бір ақсақалдардың мүшесі бар. Солар келіп отыр, қатысып отыр және мынау аймақтық ауылдық өзін-өзін басқару кеңесінің бір-бір мүше төрағалары бар, оларды шақырып отырмыз. Демек мынау университетімізде болып атқан өзгерістерді, жаңалықтарды және жақсы жаңалықтарды Қазақстан бойынша біздің Қазақ түрік университеті бірінші орынға шыққанын бүткіл Түркістанның аймағы, аумағындағы елде тұратын азаматтар, ақсақалдар бәрі естеді деген сөз. Бұл деген сөз тәрбиенің бір түрі, ақсақалдарымыз естісе, ол өздерінің ұлдарына, немерелеріне, шөберелеріне мектепте жиындарда айтып отырады. Мінекей осы мақсатымыз бүгінгі таңда орындалды деп есептейміз.